Қайырлы күн, құрметті көрермен, назарларыңызда жұманың алғашқы ақпараттары. Бүгін 13 тамыз, студияда Айгерім Жомартқызы. Алдымен маңызды жаңалықтар легінен бастасақ. Есіңде бар ма жас күнің, көкірегің толық, басың бос, қайғысыз, ойсыз мас күнің, кімді көрсең, бәрі дос. Махаббат қызық, мал мен бақ, көрінуші еді досқа ортақ, үміт жақын, көңіл ақ, болар ма сондай қызық шақ. Құдай ау қайда сол жылдар, махаббат қызық мол жылдар, ақырын ақырын шегініп, алыстап кетті ау құрғырлар. Құрметті әріптестер, сіздерді Абай атамыздың 175 жылдығы аясында басталған эстафетаны қолдауға шақырамын. Мен бұл эстафетаны әріптестерім Гүлжан Қалдыбайқызы, Шынар Жорабайқызы, Ұлдана Зауырбекқызы, Хурниса Ергішбекқызына жолдаймын. Әзірге осы жаңалықтардың келесі шығарылымы 13:30-да жүздескенше. Абайдың көңілім қайтты достан да дұшпаннан да өлеңі. Көңілім қайтты достан да дұшпаннан да. Алдамаған кім қалды тірі жанда. Алыс жақын қазақтың бәрін көрдім. Жалғыз жарым болмаса андасанда. Пайда үшін біреу жолдас бүгін таңда. Ол тұрмас бастан шыға қисайғанда. Мұнан менің қай жерім аяулы деп. Бірге тұрып қалады кім майданда. Ендігі жұрттың сөзі ұрлық қарлық, саналы жан көрмедім сөзді ғарлық. Осы күнде, осы елде дәнеме жоқ, мейірін қанып, мәз болып, қуанарлық. Байларда мал қызығын біле алмай жүр, жаз беріп, күз атын міне алмай жүр. Сабылтып, күнде ұрлатып, із жоғалтып, ыза менен ыржиып, күле алмай жүр. Саудагер тыныштық сауда қыла алмай жүр, қолдан беріп, қор болып, ала алмай жүр. Ел аулақта күш айтқан, топтан таңған, арсыз жұрттан көңілі тын алмай жүр. Естілер де есіне қуанбай жүр, ел азды деп надандар мұңаймай жүр. Ала жылан ашбаға күпілдептер, кісі екен деп ұрлықтан ұялмай жүр. Патшасы сөз сырасы, қиыннан қиыстырар ер данасы, тілге жеңіл жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс жұмыр келсін айналасы, бөтен сөзбен былғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бейшарасы, айтушы мен тыңдаушы көбін адан, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Әуелі аят хадис сөздің басы, қосарлы бәйт сымал кел дарасы, қисым мен қызықты болмаса да, неге айтсын пайғамбар мен ол оналасы, мешіттің құтпа оқыған құламасы, мұнажат уәлилердің зар наласы, бір сөзін бір сөзіне қиыстырар, әр бірі келгенінше өз шамасы. Абайдың алтыншы қара сөзі. Қазақтың бір мақалы, өнер алды бірлік, ырыс алды тірлік дейді. Бірлік қандай елде болады, қайтсе тату болады білмейді. Қазақ ойлайды, бірлік ат ортақ, ас ортақ, киім ортақ, дәулет ортақ болса екен дейді. Олай болғанда байлықтан не пайда, кедейліктен не залал, ағайын құрмай, мал іздеп не керек? Жоқ, бірлік ақылға бірлік, малға бірлік емес. Малыңды беріп отырсаң, атасы басқа, діні басқа, күні басқалар да жалданып бірлік қылады. Бірлік малға сатылса, анторғандықтың басы осы. Ағайын алмай бірлік қылса керек, сонда әркім несібесін Құдайдан тілейді. Әйтпесе Құдайдан тілемейді, шаруа іздемейді. Әуелі біріне бірі пәле іздейді. Не түсін, не ажарын, не өкпесін болды. Әйтеуір бірін бірі алдың тұр.
өлімді жау көріп, ақыретке дұшпан болады. Жанын қорғалатып, жаудан қашып, қорқақ атанып, еңбек құлудан, қызмет құлудан қашып, еріншек атанып, ес атанып, дүниеде әлгі айтылған ұрысқа дұшпан болады. Ол айтқан түрлі олар емес. Көкірегі, көңілі тірі болса, соны айтады. Өзің тірі болсаң да, көкірегің тірі болса, ақыл табуға, сөз бұға алмайсың. Адал еңбекпен ерінбей жүріп, мал табуға, жігер қыла алмайсың. Кеселді жалқан, Абайдың жетінші қара сөзі. Жас бала анадан туғанда екі түрлі мінезбен туады. Біреуі ішсем, жесем, ұйықтасам деп тұрады. Бұлар тәннің құмары. Бұлар болмаса, тән жаңа қонақ үй бола алмайды. Хам өзі өспейді, қуат таппайды. Біреуі білсем екен демеклік. Не көрсе соған талпынып, жалтыр-жылтыр еткен болса, оған қызығып, аузына салып, дәмін татып қарап, тамағына, бетіне басып қарап, сырнай керней болса, даусына ұмтылып, одан ержетін кірегенде, ит үрсе де, мал шуласа да, біреу күлсе де, біреу жыласа да, тура жүгіріп, ол немене, бұл немене деп, ол неге үйтеді, бұл неге бүйтеді деп, көзі көрген құлағы естігеннің бәрін сұрап, тыныштық көрмейді. Мұның бәрі жан құмары, білсем екен, көрсем екен, үйренсем екен деген.